Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын! Алла Тағала адамзатқа берген ең үлкен нияметі – ол денсаулық. Және Құдай Тағала сол денсаулықпен адамзатты сынайды екен. Біздің имам бауырымыз Ғалымжан деген, Ақжар елді мекеніндегі Нұр мешітінің бас имамы, үлкен күрделі ота жасауға мұқтаж болып тұр. Екі рет ол кісіге ота жасалынды, енді шетелдің мамандарына жүгінуге тура келіп тұр. Соған жәрдем берсеңіздер. Бауырымыз дін қызметінде жүрген, неше жылдан бері мешітте, Таугүл мешітінде және Бекет ата мешітінде, қазіргі уақытта Нұр мешітінде бас имамдық қызметін атқарып жүрген бауырымызға жәрдем берейік, ағайын. Құдай Тағала Құран Кәрімде: «Бір адамды аман алып қалған адам бүкіл адамзатты аман алып қалғанымен бірдей және бір адамды өлтірген адам бүкіл адамзатты өлтіргенмен бірдей», – дейді. Бір бауырымызды, иншалла, аман алып қалуға ат салысайық, ағайын.